Тазалык, саулык негизи. Ассалому алейкум, Жетсу арнасынын көрөрмени. Эфирде Экарей. Багдарламанын түшүрүлүм тобу Казакстандын Лас-Вегасы, Капшагай каласында. Олай болса, оюн сауыкту коюп, рейдке кирсейк. Las Vegas las bulmasın деген үмітпен түсірілімді бастадық. Бәлкім тілеген зат алдымнан іздемей ақтабылар. Себебі қаланың кіреберісі көңілден шығып, расменде қоқыс жоқ деп марқайып қалдық. Бірақ бұл көрініс бір сәтте су сепкендей басылды. Көліктің өтетін, халықтың жүретін төте жолы осындай күлгі оқысқа толы. Қалаға кірген бойдағы алғашқы көрініс осы ағай. Бұл жерден алыс емес, шамамен 50 қадам аттағанда Сейфуллин көшесіне түстік. Айналада көп қабатты тұрғын үй орналасқан. Тұрғындардың тазалық мәдениеті бір қарағаннан ақ байқалды. Бұл Сейфуллин көшесі көп қабатты тұрғын үй, яғни нөмірі 13 үй екен. Ой, бұл мына жер деген сұмдық қой. Тұрғындар бұл жерді қоқыс тастайтын орын деп шатастырып алған ау шамасы. Қапшағай қаласының орталығына бардық. Мін жоқ, қыздың жиған жүгіндей тап-тұйнақ. Шіркін, біз көрген қарапайым ықшам ауданында осылай таза тұрса деген тілек бар. Қош, рейдті жалғастырамыз, аралап жүріп, тағы бір қоқыстың көкесіне тап болдық. Мына полигон го. Қайдағы полигон мынау? Мына сайда өзенде жоқ, көлде жоқ, іші толған қоқыс көп, сұмдық. Көпке топырақ шашпаймыз ағайын. Үйіліп тұрған қоқысты көрсек, кім ластады деген сұрақ туындайды. Мүмкін тұрғындар болар, мүмкін сенбілік ұйымдастыра алмаған әкімдік болар. Біреуге күйе жағудан аулақпыз. Бұл қалдық аңнан емес, жан-жануардан емес, адамның тұтынғаны екені көрген көзге көрініп ақтыр. Осыдан барып мәдениеттің қалыптаспағанын бағамдау қиын емес. Әрине кездесіп атады. Халықтың жаңағы несі мына тазалық сақтау мәдениеті кішкене жоғарыласа деген ойдамыз. Бұл жанында бұл бағытта жаңағы ақпараттық жұмыстар да атқарылып жатыр. Дегенімен мына сырт жақтағы не жеке үй тұрғындарының райондарында, аудандарда жеке үй тұрғындар. Сол жерлерде көп кездеседі. Халықтың жаңағы өзін жеке қоқысын мынандай заңсыз жерлерге тастап, сондайлар кездесіп жатады. Енді олар кісілерді жауапкершілікке тарту бойынша жаңағы жергілікті полиция қызметкерлері ол бағытта жұмыс атқарады. Осы жылда 200-ге жуық жеке және заңды тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылып, айыппұл төлендірілді. Тазалық мәдениетін қалыптастыру үшін айыппұл да, жаза да артық емес. Себебі, бұл мәдениет қалыптасса, табиғаттың экологияның жақсарғаны деген қуанғанымыз жөн. Қала бойынша қазір жалпы 600-ден астам қоқыс жәшігі бар. Оның ішінде 200-ге жуығы жаңағы қайта өнделетін қоқыстар жинауға арналған жәшіктер. Олар мысалы айтсақ, картон, пластик, қағаз, шыны дегендерді арнайы жинайтын жәшіктер. Одан кейін қауіпті қалдықтарды жинайтын жәшіктер 16 данасы бар. Олар жаңағы батарейка, люминесцентный лампа дегендер. Олар жинайды. Қалғандары жаңағы тұрмыстық қатты қалдықтарға арналған. Олар бойынша жаңағы 200-ден астам орындар бар.
орналастыратын. 200-ге жок орындары бар орналастыратын аны. Кала боюнча шагын аудандарда орналасқан. Албетте күзгі көктемдік былтырлар енді ана күзгі көктемдік санитарлық тазалау 2 айлығы деген жаңағы бір қалыпты жұмыс жоспары бекітілетін. Енді ол көбінесе жаңағы қоғамды жұмылдырумен байланысты болғаннан кейін ондай жұмыстар енді жаңағы келмейді биыл. Болмады. Дегенмен мекемелер өздеріне тиесілі аумақта, заңды тұлғалар өздеріне тиесілі аумақта әлбетте санитарлық тазалықтар жүргізіледі. Жауапты маманнан сұхбат алып, артынан есеп суреттерді жіберуді сұрадық. Бірақ көзімізше біз аралаған жерлерді бірден ретке келтіреміз деп шешім қабылдады. Құмбатты көрермен, біз бен сізге дәлел болар көрініске назар аударайық. Мінекей, коммуналдық шаруашылықтың және де әкімшіліктің тапсырысы бойынша қоғамдық жұмысқа араласатындар біз көрген жерді тап тұйнақтай қылып жинап жатыр. Қымбатты көрермен, тағы бір мәрте айтудан жалықпаймыз. Тазалық мәдениеті әркімнің өз қолында. Бір байқағанымыз, бұл аймақ жекеменшік иелігіндегі жер екен. Бірақ даланың ластануы қаланың көркеюіне сөз келтіретінін түсінген әкімдік тазалауға көшті. Мен осы жерде тұрамын. Тұрғындар қоқысты қалай болса солай үйіп кетіп жатады. Жазда үй тұрғызады. Содан қалған тұрмыстық қалдықтарды мұнда жинай береді. Айтып-айтып өзімде шаршадым. Жердің таза болуы жалғыз маған керек емес қой. Осымен Қапшағайға қарасты рейтті тәмамдаймыз. Қалған көшелердің тазалығын есеп суреттер арқылы көрейік. Ал біз сапарымызды Қапшағай қаласына қарасты Заречный, Шенгелді ауылдарында жалғастырамыз. Қаладан 15 шақырым жердегі Заречный ауылына ат басын бұрды. Тазалығы бір қарағанда көңілден шықпады. Себебін таспагер жақсылап тұрып көрсетсін. Ауыл ішінде көп қабатты тұрғын үйлер көп. Айналасына жақындап қарасақ, бұл жердің де шекесі қызып тұрған жоқ. Көбіне аудан орталықтарынан көрі ауылды жерлер таза болатын. Бірақ округтің көрінісі мүлдем бөлек. Десе де артынан себебін білдік. Ауылда түрме орналасқан. Мұнда әскери қызметте жүргендердің саны көп. Олар өз жері болмаған соң табиғатқа бей-жай қарайды екен. Және қызметте жүргендердің басым көпшілігі пәтерді жалға алады. Тазалық мәдениеті болмаған соң Экрейттің бұған көңілі толмады. Тазалық мәдениетіне тоқталатын болсам, негізінен жаңа өздеріңізді аралап көріп жатсыздар ғой, ауылдың ішіндегі тазалықты. Ауылдың ішінде қазіргі уақытта 100-ден астам контейнерлер қойылып тастаған, қоқыс жинақтайтын. Алайда тұрғындардың кішкене мәдениеті төмен. Неге десеңіз, ауылда 34 көп қабатты үй бар. Осы көп қабатты үйде тұратын тұрғындардың көпшілігі айтсам неде жұмыс істейтіндер ғой. Әскери бөлімде контрактпен жұмыс істейтін болғаннан кейін көпшілігі тазалыққа көп қарамай жатады. Біз өз әкімшілік тарапынан осы күзгі уақытта 9 сенбілік өткіздік. Осы халықты шақырып, хабарландыруын беріп, сенбілікке шығатын кісілер бар, шықпай жатады. Көпшілігі шықпай жатады соны. Әкімшілік тарапынан әлеуметтік желілерге хабарландырулар береміз, сенбілікке шығыңдар. Өзіміз шығып атамыз, кішкене сол жағы ақсап тұр.
на сайтқа, әкімшіліктің сайтына сенбілік өткізу, экологиялық санитарлық тазалықты сақтау жөнінде үгіттеуді үшін насихаттау жұмыстарын жүргізіп отырмыз, бірақ нәтижесі қазірге кішкене төмен. Жеңіс мырзаға есеп суреттердің экранға шығатынын ескертіп, жолға шықтық. Қызметке жауапкершілікпен қарайтын азамат екеніне де шүбә келтірмедік. Себебі сол күні экорейттің түсірген жерін тазалап, артынан ауылға толық сенбілік шарасын ұйымдастырған. Қапшағай қаласына қарасты Шеңгелді ауылына келдік. Тұрғындардың тазалық мәдениетін бірге бақылайық. Көбіне осындай жолдың шеттері қоқысқа толы болып жатады. Бірақ Шеңгелді ауылына келіп, тұрғындардың тазалық мәдениетіне толықтай көзіміз жетті. Жұрт жуа берер қара жерді жақсы бағалайтыны көрініп ақ тұр. Көбіне осындай жолдың шеттері қоқысқа толы болып жатады. Бірақ Шеңгелді ауылына келіп, тұрғындардың тазалық мәдениетіне толықтай көзіміз жетті. Жұрт жуа берер қара жерді жақсы бағалайтыны көрініп ақ тұр. Шеңгелді ауылы аграрлық сектор болғандықтан шаруа жоқтар бар. Солармен енді келісіп, енді біреуден трактор аламыз, біреуден трактормен көмек береді, біреуден, например, прицеппен, сонымен ақырындап шығарып, ол бойынша тағы көктемнен бастап сол бойынша жұмыс істейміз. Сонымен қатар тағы көшелерге, тұрғын үйлерге иелеріне ескерту болғанда участок қызметкерлермен бірге жүріп рейдтер жасаймыз. Беталба қоқыс тастайтын азаматшалар ұсталса, айыппұл саласыздар ма? Иә, ол учаскелік полициямен бірге жүреміз. Олар сол тастайтын әкімшілік құқық бұзу кодексінің әртүрлі баптары бар. Сол бапқа сәйкес қандай, егер например үйіп қойған болса, ол 505-ші бап сол бойынша бірінші ескерту беріледі. Егер бір уақыт беріледі, сол уақыттың ішінде ол тазартпаса, онда уже арғатай айып болсалады. Кейбіреулер өзін тек ауласын емес, көшеге дейін тазылайтын адамдар бар. Кейбір адамдар енді өзін ішіндегі, үйін ішіндегін көшеге тастап кететіндер. Онымен де біз енді көше бойында, көктемде бізде қоғамдық ақылы жұмысшылар шығады. Солардың күшімен біз оны тазартып отырамыз. Сапардың уақыты осымен тәмәм. Қымбатты көрермен, тазалықты өзіңізден бастап, көпке үлгі болыңыз. Себебі, сіздің өлке экорейттің назарында болмақ. Келесі эфирде жолыққанша, елде амандық табиғатта тазалық болсын.